1911 жыл, Германия. Метеоролог Альфред Вегенер кезекті кітаптарын оқу барысында Атлант мұхиты екіге бөліп жатқан құрлықтардан бірдей өсімдіктер мен жануарлардың тізімін байқайды. Бұл мәлімет оны таң қалдырады да, жануарлар мен өсімдіктердің бірдей түрлері қалайша екі құрлықта да кездесуі мүмкін деген сұрақ оны мазалайды. Сосын картадан оңтүстік Американың шығыс жағалауы мен Африканың батыс жағалауына қарап, соншалықты дәл үйлесетінін байқағанда таңданысында шек болмайды. Ол көп ойланып, ақыры түсінеді. Барлық құрлық әуел баста бірегей құрлық болған деген тұжырымға келеді. Ол мұны Пангея деп атады. Яғни Пангея алғашында бір үлкен құрлық болады дағы, кейін миллиондаған жылдар барысында бірнеше бөлікке бөлініп, қазір бізге белгілі орнына жайғасады. Вегенер өзінің теориясын құрлықтың ығуы деп атады. Алайда оның бұл теориясын замандастары теріске шығарады. Себебі құрлықтардың қозғалу механизмін ешкім түсіндіре алмады. Вегенер 1915 жылы өзінің «Құрлықтар мен мұхиттардың қалыптасуы» атты кітабын жариялайды. Ол географиядан, геофизикадан, геологиядан, зоологиядан, ботаникадан, палеонтология мен палеоклиматологиядан нақты материалдарды жинақтап, планетамыздың қазіргі заманауи үлгісінің қалыптасу гипотезасын жасап шықты. Оның болжамына сәйкес құрлықтардың қазіргі үлгісі 250 миллион жыл барысында қалыптасады. Өкінішке орай Вегенердің теориясы көзі тірісінде мақұлданбады. Геологтар тек 1980 жылы ғана оның теориясын растады. Таулардың пайда болуы ғылым тілінде жер қыртысының үздіксіз қозғалысымен түсіндіріледі. Яғни, жер қыртысының қатпарлары үздіксіз қозғалыс барысында бір-бірімен соқтығысып, нәтижесінде тау, үстірт, төбе пайда болады. Ал қатпарлардың тамыры анағұрлым тереңге жайылып, бағана немесе қазық іспетті тереңге енеді. Әрине бұл үрдістің жүзеге асуына бірнеше миллиондаған жылдар кетеді. Жалпы, қай жағдайда болмасын, Вегенер теориясы мен таулардың пайда болуы ғылымның тілінде қатпарлардың үздіксіз қозғалуымен түсіндіріледі. Міне, қолымда мен жыртық келеді, мына қарашы. Қос камераны, мына қарашы. Қосылып тұр камера. Міне, аяғыма келді, міне қолым жыртық келеді, мына қарашы. Қой кетті, көйдесіп астында. Тау мен тау кездеспейді деуші еді. Алайда адам айтса сенгісіз жайт алғашқылардың бірі болып куә болған жергілікті малшы Милат Сағадатұлы. Алғашында да сол ақырын ағықты ғой, енді ақырын барған сайын ағып келе жатыр ғой. Анау бас жағы құлап. Айта кетейік, алғашында сағатына 4 метрге жылжып отырған көшкінің екпіні сәл басылыпты. Қазір тау сағатына 1 метрге жылжып келе жатыр. Құрандағы таулардың бұлт тәрізді қозғалысы жер қыртысының үздіксіз қозғалысын айқындай түседі. Геологияда жер қыртысына қарағанда анағұрлым қатты саналатын жердің ішкі қабатының өзі үнемі қозғалыста болады. Яғни бұл Құрандағы ақиқатты анағұрлым растай түседі. Құран ғылыми кітап емес, алайда онда ғылымға қатысты даусыз факттер бар, және бұл әрбір саналы адамды ойландыруы тиіс. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد